Ел ұрдада 28 мыңнан астам тұрғын 50 мүмін теңгеден жәрдемақы қалады. осылайша Нұротан партиясы біз біргеміз акция саясында көмектің екінші кезеңін бастады атап айтқанда ақшылай жәрдем азаматтарға жеті санат бойынша тағайындалады толығырақ келесі сюжеттен біле аласыздар біргеміз қорынан жеті санат бойынша тағайындалатын жәрдемақы аз қамтылған отбасыларға ең төменгі зейнетақы алатындарға бірінші немесе екінші топтағы мүмкіндігі шектеулі жандарға жетім балаларға соғыс ардагерлермен оларға теңестірілген азаматтарға сондай ақ қарауында мүгедек балалары бар отбасылар мен тыл еңбеккерлеріне беріледі нұр отан партиясынан бізге ауған соғыс ардагерлеріне мың теңге көмек болды түсірді біз шөтімізға. біз алдық көп көп рахмет у жалғыз бастанамын анамын қамқорлығымда үш балам бар біз біргеміз акциясы арқылы елу теңге көлемінде жәрдемақыны уақтылы бергені үшін алғыс айтамын аталған қаражат көлемі әр отбасына бір мәрте тағайындалады яғни жиырма үш азамат көмекке мұқтаж алғашқы кезеңде қамтылғандардан өзге адамдар дейді қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік қорғау басқармасы басшысының орынбасары әйгерім тәңірбергенова ба. елбасы бастамасымен біз біргеміз акциясы аясында көмектің алғашқы кезеңінде он төрт мың төрт жүз теңге көлем жәрдемақы алған еді мемлекеттің жаңа нұр отан партиясынан берілген елу мың теңге көмекті алдық оған да бір рахмет айтамыз осы карантиннің заң са, сақтап үйде отырмыз енді ешқайда шықпай көмекті алу үшін ешқайда өтінім берудің қажеті жоқ яғни егер азамат елордада ресми тіркелсе жәрдемақы зейнетақы атаулы әлеуметтік көмек және басқа да мемлекеттік жәрдемақы түрінде қандай да бір төлем алатын болса ол автоматты түрде тізімге енеді ал азық түлік себеттерін алуға өтінімді партияның қоғамдық қабылдауы арқылы беруге болады мейірлан алтынбек хабар жиырма төрт елорда